Сені жек көріп жүруші едім, Жоу. Себебі алдыңда кінәлі болатынмын. Амал жоқ, солай болды. Енді бәрі де өзгереді. Әлеуметке жеті күн бойы намаздан кейін осылай деп жарияланған. Кімде кім мешіттің құлауы Алланың бізге жіберген қатары десе, немесе жұрт жиналған жерде сол туралы сөз қылса тілі кесілсін. Білім және мәдениет арнасында режиссер Ардақ Әмірқұловтың тарихи фильмі. Өткен тарихқа тағы бір бойлағыңыз келсе, қазақтың қайта өрлеу дәуірінен сыр шертетін «Отырардың күйреуі» фильмін тамашалаңыз.